сәлем достар сіздермен бірге олжас менғали я непомнящий және деньже арасындағы матч ә, жалғасып жатыр екінші партия ақпен день лежение ойнайды қарамен ян не помнящий сонымен д 4 ә, д 4 ә, ат 6 алты 4 и алты ат ф иә д бес әрине ә, көп адамдар мына немцович қорғанысын ұнатпайды сол себепті ат 3 деген жүрісті жасайды д және H3 мен үшін әрине түсініксіз рихард ә, рапорттың жүрсі екені бірден көрініп тұр Өткені ә, естеріңізге сала кетейін рихард рапорт ә, кімнің секунданты қасында көмекшісі дин леженнің мен үшін түсініксіз өткені ә, вишатан Ананттың сөзі бойынша мен деген ә, тез арада үйге жетуді қалап тұрмын өткені ә, бұл вариантты бұл H3-тің қандай ә, мақсаты бар екен соны ақтау меншін өте маңызды деген сөздер бар сонымен д қабылданған уәзір гамбиті и 3 С5, піл 4, а 6 бұл жүрістің басты мақсаты әрине болашақта б 5 деп жүру және мына 4 тегі пілге шабуыл жасау Бұны сіздерге үнемі сіздер айтам, егер де сіздер бұл жерде а 4 деп жүретін болсаңыздар ерте ма кеш пе 4 б тор әлсіреп қалуы мүмкін патшаны сраға кіргізді 6 және B5 бұны біз кімді еске түсіреміз біз атақты вильгельм Штайн ережесін есімізге түсіреміз орталық тұрақты сол себепті оң қанатта және сол қанатта емін еркін шабуыл жасауға болады үш піл және а төрт вильгельм штайнестің сүйікті амалы немесе ережесі орталық тұрақты сол себепті оң қанатта немесе сол қанатта емін еркін шабуыл болады қазіргі таңда үш соққы бір екі және үш соққы мына б бестегі сарбазға б төрт ат негізгі орталыққа барды және ат а бес жалпы ә, адамға сенгісіз жүрістердің бірі өткені ә, өзіңіздің атыңызды ә, партияның шетіне немесе тақтаның шетіне орналастыру дин леженнен баспасөз конференциясында сұрақ қойды сіз ә, мына ат ф -6, және ат с деген екі мүмкіндікті қарастырдыңыз қайсысы сізге көбірек ұнады дейді ол айтады мен өте көп уақыт жұмсадым мына f 6 дағы атты жеу бірақ F6-дағы атты жеген кезде тек қана уәзірдің ә, жеуін ғана қарастырдым дейді ал шын мәнінде бұл жақта сарбазбен де жеуге мүмкіндік бар екенін мен деген толығымен аңғармадым дейді бұл енді он ә, екінші жүрісте өте ә, осындай қателік өйткені ол ат деп жүрді бар уақытын осы уәзір F6 деген жүріске жұмсады соның салдарынан үлкен ценотқа түсіп қалды нот туралы сіздер білесіздер цайт деген сөз ол уақыт және нот деген ол жоқ дегенді білдіреді сонымен ЖФ ә, бұл жерде я ә, не помнющийдің амалы біріншіден ж жолын пайдалану екіншіден мына пілдің де мәртебесін өсіру болады ә, Негіз орталыққа қойды C4 және піл ц екі уәзір с піл д піл д және тура ж сегіз және тура ц бір жалпы әрине ә, денлиженнің өте үлкен қателігі мына ц бірге орналастыру ц бірге орналастыру өйткені бірден көрініп тұр бұл позицияда ешқандай ә, тәжірибесі жоқ және ә, қалай ойнайтынын да бұл білмейді сол себепті ә, қаз қатар қаз қатар өте ә, келеңсіз өте сұрықсыз жүрістерді жалғастырды тура с бір патшаның сазы я аниш геидің айтуы бойынша әрине бұл позициядан кейін динь лиженнің жағдай өте қиын екен аниш гири тата стилдің жеңімпазы әлемнің үздік ойыншыларының бірі өзінің твиттерінде әдемілеп тұрып айтты сіздердің естеріңізге сала кетейін аниш гири биыл тата стилді немесе вейкан зен ұтты піл тағы да бір сұрықсыз жүрістердің бірі көрініп тұр ешқандай жоспар жоқ жоспар жоқ соған байланысты не істерін білмей отырған денлиженді байқауға болады өкінішке орай бірінші партияда, да екінші партияда өте сұрықсыз ойнады бірінші партияда шашылып қалудың сәл ақ қалуы еді ә, не қателесті бірақ екінші партияда бұл ә, барлық нәтижелер на, нашар болды патша б сегіз тура и бір не айтуға болады бірінші ц бір д үш және и бір үш жүріс қатарынан ешқандай жоспарсыз ешқандай мақсатсыз бағыт бағдарсыз істелінген іс әрекет және ф бес осыдан кейін день өзінің баспасөз конференциясында айтты мен ф бес деген жүрісті көрген жоқпын және қандай қиындық туы мүмкін екенін де мен толыққанды түсінген жоқпын дейді иә сол себепті әрине ә, ә, сіздер де білетін шығарсыздар бұл жерде мысалы былай жейтін болса әрине мынандай да іс әрекеттерге де баруға болады иә егер де мынаны жейтін болса әрине онда шах және қалған енді бұндай кәсіби деңгейі мықты адамдар үшін ол ешқандай қиындық туғызбайды соған байланысты ф бестен кейін болды осымен ойын аяқталды шын мәнінде өткені бұлардың деңгейі өте керемет жәй қарапайым адам үшін әрине әлі бәрі алда бірақ бұндай ойыншылар үшін піл 2, екі 6 ц алты айтуы бойынша мен мына ат 6 деген жүзісті таппадым Өм, мен үшін түсініксіз енді әлем чемпионы атағы үшін күресіп жатсың және осындай өрескел қателіктерді жіберу ә, дұрыс емес деп ойлаймын біл ж бес әрине ж жолын жабудың амалы ж жолын абуд бірақ бұл жерде жағдай өте қиын екенін бірден көрді тура ж бес және негізгі орталықтағы сарбаздан айырылып қалды біріншіден не айтуға болады мына ә, и бірдегі ц бірдегі ц екідегі ойыншылар мүлдем Ә, белсенді емес ештеңе істемейді ешқандай ә, қысым көрсетпейді қарсыласқа сол себепті шын мәнінде бар болғаны мына уәзірмен мына уәзірмен ә, мына уәзірмен ә, және мына ә, атпен ғана ойнап адыр F6 ф алты біріншіден болашақта әрине уәзірді ж жетіге орналастырып және ә, бұлай шабуыл жасаудың амалын қарастырады екіншіден әрине мына 6 дағы аттың көзін жоюға тырысады а жедік жедік және жи піл и төрт жалпы бәрі түсінікті ә, екі пілдің мықтылығы екіншіден мына өтетін сарбас, өтетін сарбас қаншалықты мықты екенін де сіздер өте жақсы ә, тура, дейекі, алды. Яң, түсініп отырсыздар тура д 2 және піл де алты я непомнющий түсініп тұр өткені ойынның ә, шабуыл жасау барысында ешқашан айырбастамауға тырысу керек неге өйткені позиция күрделі болу керек әзірше Ә, шабуыл барысында сіздер деген міндетті түрде ә, осыған мән беру ә, ойыншыларды бекерден бекер айырбастамаңыздар иә александр анатольевич шабаловтың айтуы бойынша шабуыл барысында екі өте өте, өте маңызды ереже бар бірінші кеңістік жағынан ә, басымдық болу және ойыншыларыңыздың белсенділігі өте жоғары болу керек былай және өтетін сарбас бүкіл мәселені шешейін деп жатыр жедік жедік тура д және с екі уәзір ч алты барынша енді мына с бірдегі торды бақылауды және ә, сарбазды негізгі орталыққа қойды осымен ойын аяқталды егерде ден лежен өзінің осындай сұрықсыз ойынын жалғастыратын болса онда ә, матч тез арада аяқталады деген ұм, жорамал ә, тұспалдап енді жорамал айтуға болады жақсылықта кездесейік сау сәлемет болыңыздар